Мұның нәтижесінде Татарстаннан шеттегіне түгіл, Татарстанның өзінде ұйышқан рәуіште халық біле кеңешмеше, халықның өзіне әйтмеше, оның мәдәният шығанақларын ябу, бітіру, турдан тұры, туры қыру процесі бара деп айтсам да еш арттырмайдыр кебек. Бүгін күнде мен өзіме Құдай Тағала берген шушы язушылық қуасы білен, бүгін Татарстанда милли мәктеп тәләпләренә жауап берген біргіне башлангыч мәктеп, біргіне орта мәктеп, біргіне юғары мәктептә қалмады деп әйтә алам. Бұлар барысы да менә шушы урыс булмаган милләтләргә карата үткәрелгән шундый җинаятьчил сәясәт турында бара. Әйе, мин біздің Татарстанға күтілмеген қонақ болып, күн сайын болмаса 5 күнге бір келіп тұрған Артеменко деген Ольга Иван деген қатынның Қазанларға келіп татар тілінен күліп, татар тіліне қарсы, татар мектебіне қарсы погром шығышларынан біз шоқты ордық һәм тойдық. Мен оға бағышлап, оңа атап Артеменкоға, һәм ол Артеменко білен интервью үшілеген Татьяна Шабаева деген қатын білен шушы интервью басқан литературный газетаның баш мұхарирі Юрий Поляковқа, оннан Кирилл Атақайға, оннан тағында һәм Мәғариф Россияның Мәғариф министрі Ливановқа, һәм башқа көрнекле жәмәғәтшіліктеріне хатлар жібердім. Мен анда татар білән ойнаудан тоқтағыз дедім. Татар милли хәрәкәте Артеменко деген ханымның милләт үстінен күліп, Аллаға Тағала берген тіл үстінен күліп, оның тарихы үстінен күліп, шул қадар татар мәктәбін бітіру үшін қойған юнсіз тырышылықлары нәтижесінде татар милли хәрәкәте оны Татарстанға кіртмәскә, Қазанға кіртмәскә деген қарар қабыл итте. Шунысында біліп тұра керек. Һәм оның башқа республикаларға, башқа милләтләргә карата үткәрелгән сәясәте нәтиҗәсендә ул аны башқа милләтләрнең, башқа республикаларның итәкчи, башқа республикаларның башкаларында да милләтләр кертмә хукына ия булырлар дип уйлыйм. Оҗар әфәнде, сезнең менә Владимир Путинга да мөрәҗәгать хатыгыз бар. Менә Владимир Путинга инде хатыгыз барып җитәр дип уйлыйсызмы? Һәм инде аның эчтәлеге ниндирәк? Мен Путинға, ол Россия деген зор дәулеттің етекшісі. Мен оған лоял қарайым. Әлбетте оның біз біліп өтпеген дәулет саясаты бар. Мен оған хатым барып жетер деп ұшанмаймын, әмма ләкин оның ярдәмшілеріне барып жетер деп ұшанам. Мен оған өзімнің кітапларымны, шушы Артеменко ханыма жіберген хатының һәм литературный газета басып жіберген басқан басып шығарған шушы интервью текстін барысында жібердім һәм айттым. Дұрыс, сізнің үстәлігізге менің хатының барып жетуі бик икілі. Китапларым бәлки барып жетер. Барып жеткен хәлде, бигрәк тә менің книги печали записка бар идене, һәм башка китапларымны сез президент китапханасына тапшырырга күрсәтмә бирсәгез иде. Үтенсәгез иде, әйтсәгез иде үзегезнең ярдәмчеләрегезгә, алар миңа татар милләтенә карата үткәрелгән кысымның сәяси чыганакларын һәм аларның кая барырга тиешле юлларын ачыклап, кирәк икән милләт алдында ашып салсыннар иде һәм безгә минем хатыма формаль җавап бирә күрмәсеннәр дигән теләгемне белдердем. Мин чынлап та үз гомеремдә 75 яшькә итеп барган татар милләтенең күренекле диләрендә рәхмәт милләткә язучысы. Мин әтисен фронтта сугышта югалткан һәм үзенең 16 якын туганын шушы соңгы Бөек Ватан сугышында югалткан татар милләтенең вәкиле инде шул кадәр корбаннар биреп, үземнең телемә бу кадәр кысым үткәргән өчен бу хакимияткә ләгънәтемне белдерәм. Һәм киләчәктә татар милләтен, үзенең мәктәбен, үзенең
Туған тілін, мәдениетін сақтауда бірден болырға, бірге болырға һәм күрешуге шақырамын.